Астана опера театрында музыкалық демалыс жобасы қайта бастау алды. Елордалық театрда еліміздегі және шетелдегі беделді оқу орындарында оқитын талантты қазақстандық студенттердің өнер көрсетуі игі дәстүрге айналған. Камералық залда циклдың алғашқы концерт өтті. Барлық жас артистер, керемет музыканттар, беделді халықаралық байқаулардың лауреаттары. Олар үшін туған жерде өнер көрсету екесе жауапкершілікті талап етеді. Өйткені бұл жыл көлемінде жасаған жұмыстарының нәтижесі. Жерлестерімен музыка әлеміне жолдама берген педагогтар алдындағы есеп беругеші. Астана опера, я уже выступал трижды. Первый раз это было... Астана операда мен үш рет өнер көрсеттім. Алғаш рет 2015 жылы Астана Piano Passion байқауының аясында. Ол кезде Денис Мацуев ұйымдастырған болатын. Сол себепті де бұл театр мен үшін өте ыстық және мұнда өнер көрсету бір ғанибет. Концерт барысында еш алаңдаған жоқпын, тек көпшіліктің көңілінен шығатындай өнер көрсеткім келді. Хочу доставить зрителям большое удовольствие. Кеш барысында камералық залдың сахнасына Аделина Мухамедиярова, Сейт Жәнібеков, Жаннет Тұяқова, Камила Исмағұлова, Бекзат Рақымов, Камила Кахирманова және Жаңыл Рахымбекова шықты. Олар Рахманинов, Шопен, Чайковский, Поппер, Сграй және Стравинскийдің шығармаларын орындады. Қазақстандық студенттер осы жазда камералық залда тағы бірнеше концерт береді. Олар елорда тұрғындары мен қонақтарын музыкадан ләззат алуға және өздері үшін жаңа есімдерді ашуға шақырады. Нидерланды ұлттық балеті Оскар Уайлдтың әйгілі Дориан Грейдің портреті атты туындысына негізделген қойылымды ұсынды. Бұл екі хореограф Эрнст Мейснер мен Марко Геристің үшінші бірлескен жұмысы. Дориан Грей керемет сұлулыққа ие жас жігіт. Жаңа гедонизм идеяларының әсерінен ол өз өмірін ләззат алуға деген құштарлық қарнады. Дориан Грей туралы шығарма өте танымал, оның негізінде көптеген кинотуындылар мен қойылымдар бар. Уэльс ұлттық операсы Леонард Бернстайнның «Кандид» атты операсын ұсынды. Бұл Вольтердің шығармасына негізделген америкалық композитордың әзілге толы қойылымы. «Кандидты» тамашалау барысында музыкалық стильдер әлеміне саяхат жасауға болады. Ол жерден Стравинский мен Шенбергтің музыкасының әуендерін есте аласыз. Опералық шлягерлердің пародияларын да байқауға болады. Композитор осылайша Батыс Еуропаның музыкасына құрмет көрсеткен. «Кандид» қойылымы әсіресе Бродвейде және Лондондағы Барбикан орталығында танымал. Елордалық қуыршақ театры келесі театр маусымына жоспарларымен бөлісті. Артистер премьерасы қала күнінде өткен спектакльді көрсетуді жалғастырады. Бұл қойылым балаларға дәстүрлерді жақындарына, достарына, қоршаған әлемге қамқорлық жасаудың маңыздылығын еске салатын әженің ертегілері туындысы. Жаңа маусымда «Қара қыпшақ қобыланды» спектаклінің премьерасы да өтеді. Қойылым балаларға белгілі батыр туралы баяндап, тарихи материалды түсінуге көмектеседі. Среднее такое звено, да? Бұл қойылымдар орта буын өкілдеріне арналған. Өйткені бала бақшадағы бүлдіршіндер мен бірінші сынып оқушылары әрдайым назардан тыс қалмайды. Көптеген театрлар жұмыс істейді, ойын сауық орталықтары бар. Үлкен балалар 9-10 сыныптар жас көрермен театрына, жастар театрына барады. Ал орта буын өкілдері назардан тыс қалады. Бұл 4-6 сынып оқушылары, олар ең қиын көрермен саналады. Дегенмен олармен де жұмыс істеу керек. Өткен театр маусымы жарқын оқиғалармен есте қалды. Олардың бірі әрі бірегейі елордада өткен 3-ші халықаралық Құралай қуыршақ театрларының фестивалі. Оның арқасында қазақстандық балалар Перу, Қытай, Эстония, Болгария, Сербия, Румыния, Ресей, Түркия, Тәжікстан, Италия, Тунис және Бельгиядан келген ұжымдардың спектакльдерін тамашалай алды. Ал қазір біз сіздерге жақын күндер өтетін іс-шаралар туралы айтып береміз. 3 тамыз күні Атамекен мәдениет сарайында «Эпоха корейских дорам» атты саундтректер кеші өтеді. Алматы галереясында «Азия дауысы возрождение» көрмесі 6 тамызға дейін жалғасады. 27 тамызға дейін ұлттық музейде Яссауи Ағытаевтың жеке көрмесі өтеді.